Assalamu alaikum, kurmetti telekörmendер, әдеттегідей өздеріңізбен бірге заң саласында әңгіме өрбітетін маңызды мәселе тікелей эфирінің сейсенбілік санын бастаймыз. Пара алуда беруде заңға қайшы болғанмен мәселеңді ертерек шешіп беремін деп ақша дәмететін жағдайлар болуы мүмкін. Осындай кезде не істеуіміз керек? Парақорлықтың қалай алдын аламыз? Парақорды қалай әшкерелейміз? Мінекей құрметті телекөрермен, біз бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Осы сұрақтарға жауап табу үшін студиямызға белгілі қонақтарды шақырдық. Солармен таныстырып өтсек, Қазақстан Республикасы Сыбайлас Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Алматы қаласы бойынша департаментінің аса маңызды істер жөніндегі аға офицері Елнар Тоқтабайұлы және белгілі заңгер Мадияр Аймырзаұлы студиямызға қош келдіңіздер. Олай болса, алғашқы сұрағымызды Елнар Тоқтабайұлы өзіңізден бастасақ, жалпы енді тақырып параға қатысты болғандықтан, пара дегеніміз не, қандай түрлері бар, соны бір ашып айтып өтсеңіз. Үлкен рахмет сұрағыңызға. Сіздердің бағдарламаларыңызға үлкен рахмет. Халықтың деген осындай құқықтық санасын ашып атқанға, осындай бағдарлама ашқандарыңызға үлкен рахмет. Біздің агенттіктен бізді шақырып, осы тікелей эфирге шақырғандарыңызға алғыс білдіреміз. Енді параға көшетін болсақ, ол параның түрлері көп. Ол ақшалай да болуы мүмкін, құнды заттар болуы мүмкін, құнды қағаздар болуы мүмкін, пәтерлер болуы мүмкін, әр түрлі заттар болуы мүмкін. Шетелге приглашение, соның өз деген, барлығы деген пара болып жатады. Біз енді мысалы пара дегенде тек қана ақшалай деп елестетеміз, олай емес екен ғой, түрі. Әрине. Сан алуан болып кете береді. Иә, әрине, неге барсаңыз, кейбір магазиндердің басшылары бар, скидочный талон береді, әдейілеп сіз үшін 70-80% скидка жасауы мүмкін, соның бәрі деген пара болып есептеледі. Жемқорлыққа ұласып кетуі мүмкін, ар жағы. Жақсы, Мадияраға жалпы осы жемқорлық көбінесе қандай салаларда кездеседі деп айта аласыз заңгер ретінде? Біздің қазіргі өміріміздің барлық саласында. Мен айтар едім, бала дүниеге келгеннен бұл өмірден өткенше біз құқықтың аясында өмір сүреміз. Және өкінішке орай барлық салада кездеседі. Мысалы үшін кішкентай баланы бала бақшаға орналастырудың өзі қазір мемлекетімізде балаларға орын жетіспеушіліктен оның өзі бір фактор ретінде итермелеп, жаңағы пара беру арқылы осындай мәселелерді шешуге, және білім саласында да пара мәселесі өте көп. Кешегі болып жатқан енді жаңағы бірыңғай тестілерде де сондай жағдайлар орын алып жатыр. Ол ешқандай жасырын жағдай емес, жылда орын алып жатыр, жылда әшкерелеп жатады. Жер қатынастар саласында да жер дауы дейді, жесір дауы дейді. Мынау сот саласында да өкінішке орай қазір мынау сот тарапынан да әділ емес сот шешімдері шығып жатыр, және сот тарапынан да пара алған тұлғалар ұсталып жатыр. Яғни біздің өміріміздің барлық саласына бұл қазіргі заманның індеті деп айтсақ болады. Кәдімгідей ол індетпен біздің барлық жүйе ауырып жатыр. Енді кәдімгідей сіңіп кеткен бойымызға, қанымызға. Бұрында болған, қазір де бар, болады беретін шығар, бірақ енді агенттіктің, департаменттің негізгі қызметі соны азайту. Әрине. Енді статистикалық тұрғыдан алғанда енді жасап жатқан қаншама жұмыстар бар, оны көріп жатырмыз. Бәрібір енді азаю фактылар бар шығар. Былайша айтқанда ауызды қу шөппен сүрте беруге болмайтын шығар. Әрине. Агенттік және департамент бірінші сол сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша көп шаралар ұйымдастырып жүргізіліп жатыр. Одан кейін біздің жедел атқару тобымыз бар, олар да өз жұмыстарын көрсетіп жатыр. Және қазіргі өздеріңіз байқап жатқан шығарсыздар, бұл қоғаммен тығыз байланысты болып жатырмыз. Қоғамдық ұйымдармен, қоғамның мүшелерімен, қарапайым халықпен, жаңағы біздің әлеуметтік желілермен де тікелей ақпарат түссе, болды, сол бойынша тексеру мәселелері іске асады және асып та жатыр. Жұмыс енді тынымсыз, тоқтаусыз күрделі іс қой. Жұмыс өте күрделі жүргізіліп жатыр. Осы жемқорлық. Жақсы, енді осы жаңа жемқорлық деп жатырмыз, пара деп жатырмыз. Жалпы адамды осы пара алуға не нәрсе итермелейді? Тек қана әйтеуір
акча тауып калсам, байып кетсем деген гана ой ма, элде башка да бир себептер болуу мүмкүн ба, калай ойлойсуз? Ондай маселени эки жакта караштыруу керек кой. Ол маселени эки жакта караштыруу керек. Мисалы үчүн пара алууга не итермелейт жана пара берүүгө не итермелейт. Өйткөнү бул жагдайда экөө да кылмыш болуп танылат. Эгер ошо экөөнүн арасында, тараптын арасында делдал адам болсо, анын да аракети кылмыш болуп танылуу керек. Бизде мисалы үчүн пара алуучуга итермелейт нерсе ол аш көздүк, тоюмсуздук жана өзүнүн жанагы жоопкерликке тартылмайтына сенимдилик. Сондай көп жагдайлар ол пара алууга тез байып кетсем дебин жана өзүнүн кузуретин сол белгилүү бир лавазым ээси болуп отургандан кийин сол убакытты пайдаланып жанагы өзүнүн үлөсүнө жүзөгө ашыруу. А мисалы үчүн пара оордун асты менен жеңилдин үстү менен деп жатат го, арине оңой болжо. Пара берүүчүлөргө карасаңыз ол жанагындай адилдикке кол жеткизе алмагандыктан биздин өкмөткө деген сенимсиздиктен көп жагдайлар. Өйткөнү не үчүн адамдар адил чечим чыгаруу үчүн сотко пара берүүгө мажбур? Өйткөнү жанагы айткандай сот тарапынан да адилетсиздик чечимдердин орун алуу. Кече гана биз өзүбүз мынау жагдайдын күбөсү болуп отурмуз, беш адам. Яғни бейбіт өмірде бес адам бір оқтан қаза болып жатыр. Не себептен? Оның астарында әрине көп әңгіме бар. Біз ол екі жақтың ешқайсында қорғамаймыз. Дегенмен мынау жеке сот орындаушылары тарапынан өткізетін аукцион мәселесі. Біреудің мүлкін оның келісімінсіз жаңағы жарты бағасына сатып жіберу мәселесі. Бұл жерде жаңағы адамның өкпесі, ашынғандық сол жағдайлар орын алғаннан кейін осындай тығырыққа кеп тіреліп отыр. Ол екі бірдей мүлігінен айырылғанымен ол банктың алдындағы қарызынан құтыла алмай отыр. Ол деген не? Ол деген жүйенің дұрыс жаңағындай жолға қойылмағандығы. Ол біздің банк саласы баяғы жабайы капитализмнің сол жолымен әлі жүріп келе жатыр, яғни халықтың үлесіне емес. Өкінішке қарай тағы мынандай бір жағдай бар. Біздің соттар, енді бәріне бірдей топырақ шашпаймын, кейбір соттар екі тараптың сотқа жүгінген екі тараптың біреуі банк саласы немесе мемлекеттік орган болса, өкінішке орай соның үлесіне әлі күнге дейін шешім шығарып жатыр. Мен өзім қазір тәжірибеде жүрген заңгер ретінде осымен күнде бетпе бет кездесіп жатырмыз. Өкінішке орай қаншама осы мәселеде шағымдар келіп жатыр. Екінші жолы бұл пара берушілердің бәрі жағдайы жоқ адамдар емес қой. Жағдайы бар адамдар да пара береді. Неге? Өйткені менің жағдайым бар, ол мәселемен мен көп жүгіргенше біреудің қызметіне жүгіну немесе оны ақша арқылы шеше салу. Ондай да оңай шешу жолымен жүру сондай мәселе орын алады да. Яғни пара беруге де көптеген септіктер. Елнар Тоқтабайұлы, себептерін айттық. Енді жаңа айтып жатыр ғой, адамдар кейде пара беруге мәжбүр болады деп, бірақ бұның екінші жағы да бар сияқты. Кейде сол пара беруді адамдар өздері бір қалыпты жағдайға алатын сияқты, иә? Мысалы мәселесі шешілмегеннен кейін оны бір анау құжатпен жүгіріп жүруді ерінгеннен кейін мысалы, иә, сондай да болады ғой. Әрине, ол осы жайлы айтсаңыз. Азаматтардың өзінің жұмысын жылдам, жаңа Мадияр ағамыз айтқандай, тез шешу үшін, ол шешілгенде де оң шешілу үшін, өз пайдасына шешілу үшін пара беруге мәжбүр болады. Және заңның жаңағы өзі деген сол пара беріп өзі білмейді да заңды, өзі де сол қылмысқа тартылып жатқан, қылмыс жасап жатқан, бұл пара өз қылмыс, жаңағы ұрлықпен теңдеуге болады. Ұрлықтан да енді ауыр пара, ол одан да ауыр қылмыс. Соған қарамастан енді деген біздің енді қалай айтсам болады, ол кісілер заңның талабын білмейді де, өзі ойлайды да бұл деген жай үйреншікті дүние, осылай жасау керек екен дейді. Ол неге олай ойлайды? Өйткені құқықтық сауаттылығын төмендігінен. Яғни құқықтық сауаттылық көтеру қазір басты мақсат болып тұр ғой бізде. Енді 30 жыл бойы көтеріп келе жатырмыз ғой. Дегенмен қоғам өзгеріп келе жатыр. Қазір азаматтарымыздың көбісі көз ашық, көкірегі ояу. Дегенмен әлі де жанда құқықтық санасы төмен адамдар бар. Ол жаңағы сіз дұрыс айттыңыз, пара беруді жаңа қалыпты жағдай деп ойлайды. Бірақ бұндай жағдайда кез келген мәселені заңды шешу жолдары бар. Не істеу керек? Ең алдымен білікті, білімді заңгерге жүгініп, мына мәселені қалай шешсем деп заңды жолдарын сұрау керек. Содан кейін барып
Жанагы келтирген мисалдын өзүндө де ал адам бир мүлкү кетти, эки мүлкү кетти, бирок ал мүлкүнө жанагы бага берип жатыр, аукцион коюп жатыр. Сонун баарына шагым келтирүү маселесин эч кайсы менен айналышпаган, өйткөнү өзүнүн укугун дурус пайдалануу маселеси азыр биздин коомдо орун алмай жатыр. Азыр ким көп? Бизде заңгерлер көп. Иә. Энди өзүңүз заңгер ретинде осы жемқорлукка катышты түрлү сот процесстер болуп жүргөн чыгарсыз. Бир-эки мисал келтирип отурсаңыз, мисалы карапайым халык тарапынан параны ойлонбай берип койгон, бергенден кийин сан сокпаган деген сыяктуу, э? Мисалы асыкстан бир жаңагы байкамай берип койдум дейтиндер болотун чыгар ондай. Энди караңыз, жалпы биз жемқорлук маселесин айтып отурган эми пара деген анын бир жаңагы бөлүгү гана го. Биз энди азыр Баленбаядан пара алыпты деп айтпайык, мындай бир мисал келтирейин. Азыр бизде Карасай аудандык сотунда процесс болуп жатыр. Бир көчөнү, бир көчөнүн ичине киретин жолду бирөөгө берип койгон. Ягъни 2006 жыл Карасай аудандык акимчилиги жанагы көчөгө кире бериш жолдун үстүн бир азаматка жеке менчик ретинде берген. Осы убакыт бою бул максатты пайдаланбай, азыр мына көчөнүн баарынын адамдарынын киретин жолу бәрі жасалғаннан кейін әбден күнделікті жаңағы коммуналдық қызметкерлер, газ жаңағы жабдықтайтын қызметкерлер бәрі кіріп жүр. Сол көшенің жаңағы жолын өзінің есімен жауып қояды. Қошап істейді. Иә, дарбазасы. Біз қаншама бұқаралық ақпарат құралдарын шақырдық, кәдімгідей қоғамдық резонанс тудырдық. Бірақ мәселе онымен шешілмеді. Мен сол кезде бірден айттым, бұндай мәселе біріншіден әкімшілік енді өзің беріп қойған қаулысын өзі кайтарып алуу немесе жок кылуу ондай орун алмайт. Себеби биринин артын бирин жауып жүргөн адамдар. Экинчиден ал сот аркылуу чечилетин нерсе. Мен бирден айттым тургундарга, сот аркылуу чечемиз, бирок ал кем дегенде жарты жыл убакыт алат. Жарты жыл мына көчөгө не жедел жардам кирмейт, не укук коргоо органдары кире алмайт, не коммуналдык кызмет кире алмайт. Көчөнү жоп тастаган болсоң, көчөнү жоп тастаган, не курмаса кокуш чыгара алмайт. Өткөн жолу сот процессинде судья келип өзү ан жерден азер өттү. Бір ғана жол бар, оның өзі Ақсай өзенінің төмен өтетті, адамның өміріне қауіпті. Кешкі уақыттан тұрақты тұрғылықты жер жоқ азаматтар отырып, ән жерде ішімдіктер ішеді, адамның өміріне қауіпті тудырып жатыр. Ол не себептен? Бір жағынан жолдың үстінен жер беруге болмайды, екінші жағынан су қорғау аймағы деген заңды талап бар. Соны бұза отырып, ол жерді беріп қойған. Бұл әкімшіліктің ісі. Ондай жағдайлар заң талабына қарсы болса да неге орын алды? Өйткені бізде өкінішке орай қазіргі қоғамда Бәленбайдың жеріне тиісуге болмайды, ана Бәленбайдың жері бар деген бір теріс пікір қалыптасып қалған. Бәрі соған сілтеме жасап отырады. Шын мәнінде заң алдында бәріміз теңбіз. Сондықтан да бәрі заң жолымен шешілу керек. Заңмен жүру керек дейсіз ғой. Біз ол жерде әкімшілікті шақырдық, жаңағы сәулетшілерді шақырдық. Олар сол жердің иесіне айтып отыр. Біз сізге мына жерден былай қарай кішкене шегеріп орын берейік, мына жерге жолды қалдырыңыз десе, ол кісі біліп отыр ғой, мына тура өзеннің жағасына ештеңе сала алмайды, ол жерді өзінің мақсатымен пайдалана алмайды. Оның басты көздеп отырғаны, мыналар шуласын, баратын жеріне барсын, есесіне мен әкімшіліктен осындай көлемді жерді басқа жақсы жерден алам деген мақсат көздеп отыр да. Сондайдың бәріне жол берудің өзі жемқорлықтың бір түрі ретінде саналады. Жақсы. Мәселен, енді параға қатысты айтсақ, мәселен, мынау параның жаңағы аз мөлшері көп мөлшер деп бөліне ме? Мысалы халықтың, қарапайым халықтың арасында жаңағы енді 5000-ға дейінгі жаңағы мөлшерде сыйлық берсең, ол жаңағы параға жатпайды екен, одан жоғары болып кетсе параға жатады екен деген бір енді өзіме қате түсінік секілді, осының бір аражығын дұрыс ажыратып берсеңіз. Солай шынымен көп адамдар солай ойлайды, ол параға жатпайды дейді. Ол негізі 5000 теңге емес, 2 айлық есептік көрсеткіш. Соған дейін 2 айлық есептік көрсеткіштен асып кетсе, ол қылмыстық іс болып табылады. Ал 2 айлық есептік көрсеткіштен аз болса, пара берген адам, мысалы мен мемлекеттік қызметкер, сіз маған 4000 теңге берсеңіз, сізге 200 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынады. Ол деген одан кейін біраз ақша ғой кәдімгі. 500 мыңдай болады. 500 мың. Төрт мың берем деп 500 мың айыппұлды арқалайсыз. Осы мәселені халық білу керек та, дұрыс қозғап отырсыз қазір. Одан кейін сіз мемлекеттік қызметке орналаса алмайсыз. Сіздің жолыңыз жабылады. Бұның қауіптілігі сода дейсіз ғой. Ал 2 айлық есептік көрсеткіштен жоғары болса, сізге қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүріп, не себепті бердіңіз, себеп салдары анықталып, сізге кәдімгідей соттың үкімі шығады. 15 жылға дейін өзіңіздің жаңағы
сізге енді соттың енді әрине сот үкім шығарып атқан кезде себеп салдарын қарайды. Сіз мүмкін байқамай беріп қойдыңыз ба? Мүмкін қалай істедіңіз? Бәрі қаралады дейсіз ғой. Әрине, сот деген ол деген. Қарап өзің деген үкім шығарады. Яғни менің түсінгенім параның аз мөлшері көп мөлшері деген жоқ. Иә. Яғни 4000 теңгенің өзі пара болатын болса, онда аз мөлшері жоқ деген сөз ғой оның, иә. Барлық параға жатады. Бәрі параға жатады. Иә. Бірақ оның мөлшері жаңағы әкімшілік немесе қылмыстық немесе өте көп мөлшерде деп қылмыстық саралауға негіз ретінде болады, иә. Жалпы мына сыйлық дейміз, пара дейміз, осын бір аражігін ажыратып алайықшы, бола ма сыйлық пара деген? Сыйлық параға жатады. Сіз енді сыйлық деген болмайды яғни. Сыйлық деген болмайды. Ол жаңағы мемлекеттік функцияларды орындайтын азаматқа сыйлық ретінде жаңағы сувенир берсеңіз, енді әртүрлі бұйымдар бар ғой. Иә, иә. Ол параға пара болып жатады. Пара болып есептеледі. Кітап берсеңші. Енді ол да жатуы мүмкін. Кітаптың да кітабы бар. Кітаптың 100 мың теңгелік кітап бар. Өте жаңағы жақсы әшекейленген кітаптар, ол 500 000 дейін кететін кітаптар бар. Сол себепті ол сыйлық беру негізі енді деген заң бойынша. Мемлекеттік қызметкерлер мен мемлекеттік қызметкер емес адамдардың пікірі бұл жерде кішкене екі түрлі болады. Екіге жарылады дейсіз ба? Иә, екіге жарылады. Себебін айтайын. Сіз менің туысқанымсыз. Сіз лауазымды адамсыз. Бірақ сіз мен үшін ештеңе шешіп жатқан жоқсыз. Мен өз шаруамды өзім ыңғайластырып жатырмын. Мен неге сізге Құран кітап сыйлай алмаймын? Өзім сыйлағандықтан, құрметтегендіктен ол пара болып саналмайды ғой. Бірақ біздің өкінішке орай тәжірибеде көріп жатырмыз, лауазымды адамды атқа отырғызып қондырған үшін жұмысынан шығарып тағы да бір жағдайлар болып жатқан, өкінішке орай. Бірақ осы жерде біз айырып алуымыз керек сыйлық деген не, пара деген не. Мысалы үшін сыйды сіз кімге бересіз, не үшін бересіз? Өзіңіздің құрмет тұтатын тұлғаңызға бересіз, иә? Ол сізге міндетті түрде бір шаруаны шешіп беруі парыз емес, иә? Яғни сіз оны құрмет тұтқаннан кейін ол сыйды сыйақыны берген кезде, ол исламда да бар, сыйақы бергенде оны жаңағы қайтарып бермеу, ол шарт. Ол шариғаттың шарты. Ал сыйақыны мен сізге бергеннен кейін сіз екеуміздің арамызда бір құрмет, сүйіспеншілік, тағы да бір жақсы қасиеттер пайда болады. Ал пара берген адамнан айырмашылығы не? Пара берген адам ондай сыймен, құрметпен бермейді, ол мәжбүр болғасын береді. Ол артынан бірдеңе күтіп тұрады ғой сол берген кезде, иә? Әрине, артынан деген бір мәселені шешу. Мәселені шешу үшін. Содан кейін жаңа сый берген кезде адам, осы мәселе ғой, сый берген кезде адам өз еркімен беріп тұрса, ал пара берген кезде ол соны беруге мәжбүр болып тұрады да. Содан кейін сый алған адамды қарастырайық. Сый алған адам әрине оның жаңағы ішкі сезімі бәрі жақсы болады да, и жаңа біз айтқандай кітаптың да кітабы болады дедік қой. Қымбат кітап болған кезде сіздің сөреңізде жаңағы әрбір адамның сөресінде тұрмайтын жақсы кітап сыйға алып жатсаңыз, сіз кез келген адамға қонаққа көрсетіп мақтана аласыз. Ал пара алған адам өзінің парасын көрсетіп мақтана ала ма? Әрине мақтана алмайды. Ол оны жасырын алады, немесе кей жағдайда да форточкадан лақтырып жатады. Содан кейін жаңағы сый құрмет алған адамның жүрегі тыныш табады да, пара алған адам қорқынышпен. Әрине ол қорқыныш Алла Тағаладан емес, ол қорқыныш құзыретті органдардан. Сондай айырмашылықтар. Төрт бөлініп деген сияқты ғой. Өзіне де зиян, қоғамға да зиян. Жалпы жақсы нәрсе емес қой. Енді мынау WhatsApp желісіне келіп түсіп жатқан сұрақтар бар екен. Сәлеметсіздер ме? Пара беруге мәжбүрлеген жағдайда туғызады әдейілеп, жасырын камераға түсіріп алса бола ма Шымкент қаласынан депті. Енді өте жақсы сұрақ. Пара беруге мәжбүрлеп атса, біздің кол орталығымыз бар. Тікелей хабарласу керек 1424-ке. 1424. Иә. Ол Қазақстан бойынша ма, әлде Алматы бойынша? Қазақстан бойынша кол орталығымыз 24 сағат жұмыс істейді, демалыссыз. Күндіз түні хабарламалар қабылданады. Жақсы. Ол сол бойынша тікелей хабарласын, ол өзі түсіргеннен, ол деген әртүрлі жағдай болады да, ол өзі түсіріп алып, әдейілеп түсіріп, әдей мүмкін мемлекеттік қызметкерді ол өзі мәжбүрлеп жатыр ма екен, ол деген ол дәлелге жатпайды да, ол өзі түсіріп алғаны. Өзі түсіріп алған дәлелге жатпайды. Бірақ ол заңмен қудаланбайды ғой, түсіріп алу, иә? Түсіріп алу.
Жоқ, енді екінші тарап сотқа жүгінуі мүмкін. Не себепті түсірдің ол? Рұқсат алу керек қол түсіру үшін. Иә, иә. Ондай жағдай орын алған күннің өзінде өзінің жаңа жеке камерасына түсіріп алғанның өзінде ертең сотта ол дәлелдеме ретінде танылмауы мүмкін. Сондықтан да дұрыс айтып отыр. Бірінші жаңа телефонмен хабарласып, құзыретті орган өзінің арнайы жабдықталған құралдарын бергеннен кейін соған түсірілсе, ол сотта бірден бір дәлелдеменің қайнар көзі болып табылады да, мәжбүрлеп атқан адам өзінің жауаптылығынан қаша алмайды. Жақсы. Тағы бір сұрақ, парақорлармен күрестің ең тиімді жолы оның баласын мемлекеттік мекемелерде жұмыс жасай алмайтын қылып заң қабылдау керек. Сол кезде біздің елімізде парақорлар азаяды. Деп енді ұсынысын айтқан ғой. Жалпы пара алған адам онсыз да былай пара берген адам да мемлекет қызметте істей алмайды ғой, иә? Әрине істей алмайды. Мемлекет қызметте істей алмайды. Пара алған адам соттың үкімі шыққан адам. Және ортада делдал болған ол азаматта әрине әкесі үшін әкесі үшін баласы жауап бермеу керек қой. Баласы үшін әкесі жауап бермеу керек. Ол әр адам өз индивидуум. Сол себепті әркім өз істеген қателігіне өз жауап беру керек. Ол конституциялық құқығы бұзылады. Ондай көп ұсыныстар болды. Ол көп жаңағы сараланды да, көп жаңағы көп жерде сол сөздер айтылды. Баласыз жауап берсін әйелі, әйелі ғана емес түгел деген бір мысал деген. Менің балам, одан кейін немерем түгел бір, мысалы менің фамилиям Игіліков қой, Игіліктің түгел ұрпағы жауап берсін деген. Енді ол қисынға келмейді ғой, өйткені енді ол қателік жасап отырған бір адам. Иә, сол. Ол бүкіл ұрпағы жауап беретін болса онда. Сондай деген ұсыныстар болды. Бірақ қабылданған жоқ қой олар, иә? Қабылданбады. Оның үстіне қараңыз, біз құқықтық мемлекет құрғанымен жаңағы әділ сот мәселесі әлі көтеріле береді. Кез келген жемқорлыққа тірелгенде әділ сот мәселесі. Сол кезде егер бір адам заңсыз сотталып кеткен болса, оның үрім бұтағының бәрі жұмысқа тұра алмаса, онда қандай әділдік болады? Ол да келмей қалады. Мүмкін ол деген өте білімді азамат шығар, оның артынан деген академиктер шығып жатқан шығар. Осы парақорлық, жемқорлық тақырыбы заңда қалай белгіленген және соңғы жылдары заңға қандай елеулі өзгерістер енгізілді, осы жайлы айта аласыз ба? Елеулі өзгерісті былтырғы жылғы біздің Қасым Жомарт Кемелұлының жарлығын айтсақ болады. Негізі біз егемендік алған жылдан бері ең бірінші жемқорлықпен күрес заңы 98 жылы шықты. Содан бері жылына бірнеше өзгерістен енгізіліп жатыр. Қазіргі күні пара алу мәселесі 366 бапта реттелген. Ары қарай жалғаса береді. Пара алу 366, 367 пара беру, 368 арасында делдал болу, сөйтіп жемқорлықтың біраз бірқатар баптары тізіліп берілген және жауаптылығы оған көрсетілген санкциясы. Ал жаңағы айтып кеткен жарлығымыздың ерекшелігіне де, ол ерекшелікте бірінші рет Қазақстанда мынау өзінің қарамағындағы адам жемқорлық әрекетін жасаса, сол әрекет үшін оның басшысы жанама түрде жауаптылыққа тартылады, яғни жұмыстан қызмет орнын босату керек деген. Кез келген мекеменің басшысы, заң бойынша? Мемлекеттік мекеменің. Мемлекеттік мекеменің. Қарамағындағы адам жемқорлыққа байланысты қылмыс жасаған болса, онда өз жұмысынан кетуге жанамалы түрде жауаптылыққа тартылады деген бар. Жақсы. Сөзіңіз аузыңызда, хабарласқан телекөрім бар екен, тыңдай кетейік. Ассалаумағалейкум, сұрағыңыз қандай? Тыңдап отырмыз. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Алло, біз Шымкентте бір қызымыз мұғалім болып келеді, бірақ жұмысқа алмай отыр. 1 миллион ақша сұрайды екен. Иә, жалпы не істеуге болады дейсіз ғой, иә? Қалай жасап болады? Қалай оны орналастыруға болады енді? Ол бәрі пара. Қалай оны 1 миллион ақша береді? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Бүгінгі тақырыпқа қатысты сұрақ. Енді 1 миллионды қалай жинайын деп ойланып отырғаннан көрі, ол сұрақты сізге қойған дұрыс қой, өйткені басқаша жолдар бар ғой енді. Бір жолы 14-24-ке хабарласу керек, немесе біздің сол аумақтық департаментке барып арызын жазу керек. Ол 1 миллион теңге негізі жұмысқа, мұғалім болу үшін жұмысқа тұру тегін. Оған деген ақша. Жалпы айтып жатыр ғой жаңағы, аула сыпырушы немесе бір еден жуу үшін де бір 100 мың сұрап атады деген сияқты, бір естіп қаласың ғой әр жерден. Бірақ нақты бір бұл кісіден бір нақты фактіге сүйенген дұрыс сияқты ғой, иә? Мысалы қараңыз, жаңағы өзіңіз айтқанда департаментке барып арыз жазды. Иә. Бірақ кім айтты саған
Пәленбай айтты, жарайды, барайық. Бірақ оқыс айтқан жоқым десеш, арғырай. Жоқ, жедел іздестіру шаралары жүреді ғой. Ары жазылғаннан кейін жедел іздестіру шаралары жүреді. Бірден бармайды ғой. Әр қайсының деген айтылған сөз ол аспан қошып кеткен жоқ қой, ол деген айтылған сөз тағы қайталанып айтылады. Ол деген, он деген енді мен қырсырларын айтпай ақ қояйын. Телефонда далаға кетпейді ол сөздер. Екінші рет айтылғанда далаға кетпейді ол сөздер. Ол сөз қайталанады. Ол қалай параны алатынын да түсіндіріп береді. Былай істейсің, былай істейсің. Өзінің ортасында жаңағы ақша жинаушы азаматтарда болады ол. Тікелей хабарласыңыз аға. 14-24-ке немесе біздің аумақтық Шымкенттің департаментіне барсаңыз. Жаңағындай жасырын жедел іздестіру шараларын айтпағанның өзінде ол пара әкеп бер деген адам ол қолына алғанша сол мәселені қайталай береді да. Жаңағындай арнайы құралдарды алмайтынбайды ғой ол былайша айтқанда. Иә, арнайы құралдарды тіркеп жібергеннің өзінде сол мәселе бәрі жазылады да, сол дәлелдеменің қайнар көзі болып табылады. Яғни басы осылай басталады, иә? Әрине. Енді осы жерден тағы бір сұрақ шығып тұр. Ернар Тоқтабайұлы бір кісіге қатысты пара алайын деп жатыр деген фактіні естігеннен кейін ары қарайғы процесс қалай жүреді? Соны бір мүмкін бір жіктеп айтып берсеңіздер. Оны бірден барып ұстай салып, жаңағы бірден барып алып кету деген жоқ қой ондай мәселе? Әрине, ол деген жедел іздестіру амалдары жүргізіледі. Бірінші арыз жазылады. Оған деген сол арыз бойынша азаматтың өзін бірінші тексеріледі, шынымен бұл деген азамат әдейі жала жауып тұрған жоқ па екен. Жала жабатын оқиғаларды кездестіріп тұр ғой. Бұл деген өмір болғаннан кейін әр адам деген әртүрлі ішінде жан дүниесінде жала жауып жұмыстан алғысы келетін азаматтар, көңіліне жақпай қалған, сіздің бір ауыр сөз айтып қойған сөздеріңіз бар, соның бәріне деген әртүрлі жағдай болады да. Сол себепті енді бізде сіз айтты екен деп Мадияр мырзаны деген ұстап алмаймыз. Деген бұл дәлелдер керек. Дәлел болмаса бұл кісіні ұстап алу немесе бұл кісіге шақыртуға да біз заңмен бұл кісі қорғалған. Сіздің арызыңыз болу керек, ол тіркелу керек. Тіркелгеннен кейін ғана біз жедел іздестіру шараларын жүргіземіз. Содан кейін ол Мадияр деген кісіден тек қана сотпен құтылмайсыз. Өзінің қорғауындағы барлық құралдарды пайдаланады. Неге байланысып едім деп сосын алады, оңыз алып қашасыз. Енді осын екінші жағын айтып жіберсеңіз, шынында да жала жауып сол жапқан жаласын дәлелдей алмай қалатын жағдайлар бар. Енді оған бірнеше себеп бар шығар. Шынында да дәлелдей алмауы мүмкін. Екіншіден, әдейілеп жала жабылғанда әлбетте ол дәлелдей алмайды, иә? Осындай жағдайда заң не дейді? Сізде бір пікір қоса отырыңыз. Заң қазір қылмыстан әкімшілік кодекстің 73-3 бабына ауыстырылған. Егер әкімшілік жаңағы заңнамамен жауаптылыққа тартылатын болса, азаматтық заңнамамен моральдық шығынды өтеуге болады. Оның да салдары көп. Қазір енді түрін түстеп айтпай ақ қояйық. Қазіргі белгілі азаматтардың артынан осындай жалған жабу фактілер де орын алып жатыр және сот процесте болып жатыр. Жақсы, тікелей эфирдеміз, ары қарай жалғастыра берейік. Жалпы сол жағдайлар басқа адамдарға үлгі болады деген үміттемін негізі. Көрерменнің тарапынан сұрақтар түсіп жатыр. Тағы бір сұрақ былай дейді. Пара беруші қандай жағдайда жауапкершіліктен босатылуы мүмкін дейді? Пара беруші өзі алдын ала хабарласса, міне мен параны талап етіп жатыр. Осынша не жаңағы ақша немесе жаңағы құнды зат па, әртүрлі болуы мүмкін ол пара. Мүмкін көлік, жер болуы да мүмкін, жерде болуы мүмкін, пәтер болуы мүмкін, әртүрлі жағдай болуы мүмкін ол. Құнды зат болу, заттарда болуы мүмкін, құнды тастар болуы мүмкін. Кез келген сертификат. Иә, сертификат. Спортзалға бір жылға абонемент бере салуы мүмкін сізге. А, ол да пара жағдайында. Барлығы да. Бір нәрсеге белгілі бір құқық беретін нәрсе. Міндетті түрде қолға ұстайтын емес. Иә, иә. Жаңа айттым ғой, жеңілдіктер. Кейбір адамдар магазинге барады, 90% жеңілдік алады ғой. Ары жақ көрініп тұр ғой дейсіз ғой, не мәселе? Сол жаңағы дүкеннен. Жақсы, енді мынау алдын ала хабарласса, ол қылмыстық жауапкершіліктен оны босатылады. Босатылады, яғни алдын ала хабарласса, сіздер оған бәрібір жаңағы апарып бер деген мәселені талап етесіздер ғой, иә? Ол кісіге енді апарып, ол кезде былай ғой, сұрап жатыр. Енді ол сіздерге ескерткеннен кейін апарып береді. Жоқ, ара жігін ашып алу керек та бұл жерде. Иә. Пара беретін адамның бәрі қандай жағдайда? Мысалы үшін бір кісі өз еркімен пара беремін деп құқық қорғау органының қызметкеріне барып айтса, онда жауаптылықтан босатылмайды. Оны ескертеді.
siz para verseniz cevaplıkta tartımız mümkün deyip. Eğer o adamda mecburlayıp jatsa, para beruge mecbur bolıp jatsa, sol kezde barıp, korga organı kizmetine jügünüp jatsa, aytpese birden bir meselesi akimşilikte şeşilmey turgandan keyin, ol para berem deyip oylap oturup, korga organı kizmetine barsa, onda kömek bolmaydı. Жақсы. Хабарласқан тағы бір телекөрмеміз бар. Тыңдап отырмыз, кеш шар, құлағымыз сізде. Қандай сұрақ бар? Саламатсыздар ба? Сіздерге бір сұрағымыз. Мына жаңа кісі айтты ғой, жаңа 1 миллион бермесе жаңа жұмыс қалмайды деп. Егер мен 1 миллион бермесе, менің баламды да, келінімді, қызымды еш уақытта алмайды. Сіздерге де бермесе, басқа біреу алады, тағы екіншілікте орын болса да, ол да алмайды. Тағы да берген адам алады. Бұны қалай ішіне тоқтатуға болады? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Жалпы бұндай мәселелер басқа салаларда да кездеседі. Мен де жанұямда болып жатыр деген сияқты қып айтып жатыр. Осыған қатысты тағы бір мүмкін жауап беріп өтерсіз. Енді бұл ағамызға да әрине ондай ақпарат белгілі болып жатса, әр қызметкерден жұмысқа тұру үшін, мұғалім болу үшін, жаңа сіз айтып жатсыз, еден жуғыш болу үшін ақша талап етіп жатса, оны бізге айту керек. Біз деген қатты көріп келемес біз ғой, біз деген ақпарат берілу керек бізге. Ақпарат берілсе, әр ақпарат зерделенеді. Оған мүмкін қылмыстық іс қозғалмаса да, бірақ ақпарат зерделенеді де, оған шешім қабылданады. Он ақпаратты жаңа 14-24-ке айтсаңыз, хабарласып қол орталығымызға. Сол ақпарат деген өзіміздің жаңағы. Жоқ, мен түсінгенім бойынша ол кісілер айтып отыр, миллион беремін деп жауаптылыққа тартсаң да, бәрібір жұмысқа тұра алмайсың. Соның бірден бір жолы миллионды беріп жұмысқа тұрғыза салған тыныш шығар деген сияқты әңгіме ғой деп ойлап отырмын. Ар жағынан шын мәнінде бұл жұмыспен қамту мәселесі. Егер қазір өзінің мамандығымен жұмыс істемей жатқан адамдар да көп қой, міндетті түрде бір мектептің бір сыныптың мұғалімі болу шарт емес. Егер келініме қызыма жұмыс таба алмай отырса, жұмыспен қамту орталығына барып тіркелу керек. Қазір мемлекеттік бағдарламалар өте көп, қазір жеке кәсіпкерлерге де көп мүмкіндік беріп жатыр. Егер азамат диплом алғаннан кейін 3 жылдың ішінде өзінің диплом бойынша жұмыс істемей жаңағы жұмыспен қамту орталығына барып тіркелетін болса, оның айлығының белгілі бір пайызын жарты жыл бойы мемлекет төлеп отырады. Сонда кәсіпкерлікке де жеңіл, мына адамды жұмысқа тұрғызу да оңтай да болады. Ондай жаңағы заңды білмеу, құқықтық сананың төменділігі және ақпараттарды зерделемеу мәселесі ғой бұл жерде. Қосасыз ба? Ана білім министрі мектепке қабылдауды, директорлерді тағайындауды жаңа тәсілмен қаз деген қабылданады деп бекітті ғой. Сол себепті мектеп мұғалімдері де сол тәсілмен қаз жұмысқа қабылданады. Жақсы, енді тақырыпқа тұздық ретінде айтып өтейік. Форум KZ сайтынан алынған мәлімет. Жыл басынан бері дейді, биылғы 2021 жылдың басынан бері сыбайлас жемқорлық бойынша 570 адам сотталған екен. Яғни 17-42 күн жарияланыпты осы материал. Оның ішінде 138 адам пара алған үшін, 237 адам пара берген үшін, 12 адам делдалдық үшін, 78 адам алаяқтық үшін, 42 адам ұрлық үшін, 42 адам лауазымдық өкілеттігін теріс пайдаланған үшін, 11 адам билікті немесе лауазымдық өкілеттіктерін асыра пайдаланғаны үшін жауапқа тартылған екен. Яғни осы жерде келдірген мәліметтерді қарай отырып, жалпы параның түрі көп екеніне тағы бір көз жеткіземіз, иә? Жемқорлықтың түрі көп. Пайдалану. Жемқорлық. Ұрлық. Соның бәрі сол жемқорлыққа кіреді екен ғой, иә? Біз тек қана ақшалай деп жүрсек. Жақсы, рахмет. Тағы бір хабарласқан телекөрермен бар, тыңдай өтейік. Сұрағыңызды қысқа нұсқа қойсаңыз, қай қаладан хабарласып отырсыз? Тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум. Мен мына Өзбекстан Республикасындағы қазақтың атынан қазақпыз ғой. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев әбішұлы шетелден келген қазақтарға егер де азаматтық берсін деді, біз көшеде жүрміз, баратын жері жоқ. Көрлерім ақылдарға жүрміз. Дейтін нан жоқ. Біз қайда барамыз, не қыламыз, қайда барамыз, жер бермесе бермесін, үй бермесе бермесін. Бір тапсырып берсе болады ғой аға. Мен соған наразымын. Азаматтық алуға сізге нақты не нәрсе кедергі болып жатыр, соны нақты айтсаңыз, иә, былай құрғақ сөзбен емес. Маған кейінгі айға деп алдайдан бір құры таңғып қойды бізді. Аха. Ақша дәметкен оқиғалар кездесті ма, кездескен жоқ па? Жоқ, ондай туралы ол мәселе айтылған жоқ ол. Аха. Мен қаракеркерамның үстінен арыз жаздым. Роудының үстінен. Екі мәрте. Астана, Нұрсұлтан қаласына. Келгенде. Елі нақты бір жауап айтылмай тұр. Сені дәрмет берсін, болмады я қазақтардың бәрін қайтарсын деді. Жақсы, сұрағыңызды түсініп отырмыз. Аха. Бұған қалай жауап бересіз? Яғни ақша сұрау фактылары жоқ дейді, яғни сіздерге қатысты емес шығар мүмкін, бірақ
іс ары қарай шегерле береді дейді. 6 ай жетті. Жауап беру үшін көп мәселелерді анықтау керек те. Келгенде қанша уақыт болды? Эфирде ме сұрақ қойыншы? Жоқ, эфирден үзіліп кетті қазір. Келгендеріне қанша уақыт болды? Мен енді ол жаңа көшқон мәселесі бойынша өте көп адамдар келеді. Оның үстіне Өзбекстаннан, көрші елден. Олар жаңағындай құқықтық сауатсыздық және делдал адамдар іздей бастайды. Өз бетімен шешу үшін мәселе. Өз бетімен заңдастырылып тұрған жаңа көшқон полициясына бармайды. Өйткені жаңа қайтарып жібереді деген қорқыныш үрей ме, құжаттан айлық қалам деген ба, немесе жұмысқа салып қояды деген ба, бір өздерінің миларына қондырып алған бір екі үш себептері бар. Қаншама адам маған келіп жатыр ғой. Немесе кейбіреулері бар, келіп ошақтары тұрмысқа шығып екі үш бала тауып алады, бірақ құжаттарын рәсімдеуге қолы тимейді да құжатының мерзімі өтіп кетеді. Не мына жақта рәсімделмейді, не ана жақта рәсімделмейді. Сондықтан да бұл жаңағы азаматтық алу мәселесі енді ол пандемия кезінде ешкім келіп жатқан жоқ. Пандемия басталғанына екі жылдай уақыт болды. Сондықтан да бұл кісілердің келгеніне қанша уақыт болды? Және осы уақыттың ішінде неге ала алмай жүр? Қандай себептер орын алып жатыр? Соның бәрін білу керек те, содан кейін барып әрекет жасау керек. Негізі кез келген жағдайда ол Өзбекстан азаматы болса да бізде мына халыққа қызмет көрсету орындарынан не алуға болады, жаңағы электрондық кілтті. Сонымен үйден шықпай ақ барлық құзыретті органдарға мәселені шешуге болады. Арызданып электронды түрде шешілмей жатса шағым келтіріп солай мәселені шешуге болады. Болмаса тағы да білікті білімді заңгерге барып осы мәселе бойынша кеңес алса заңгердің өзі ақ шешіп береді. Болмаса 14-24-ке хабарлассын. Солай егер талап етіп жатса. Ақша талап етіп жатса. Жақсы. Хабарласқан тағы бір телекөрермен бар. Тыңдап отырмыз, құлағымыз сізде. Қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Жақсы, рахмет. Автоцомда деді. Енді солай деді ме? Естімедім. Негізі автоцом деді ғой, деймін иә. Былай ғой, бұл алаяқтық фактісі да. Алаяқтық фактісі. Жаңа сіз анау нені статистиканы келтіріп жатқан кезде алаяқ фактісі орын алды. Неге жемқорлық мәселесі алаяқтыққа ауысып кетеді? Өйткені арасында делдал болып жүрген адам мен белгілі бір лауазым иесімін, мен сенің мәселеңді шешіп беремін деп ақшасын алады да, ол адамда жоқ, ақша да жоқ. Оның ол мәселені шешуге ешқандай қатысы жоқ. Жоқ болып кетті ғой. Бұл кезде парақорлықпен сараланбайды, себебі ол лауазым иесі емес, оның құзыреті жоқ. Бұндай жағдайда мемлекеттік функцияларды орындамайды. Орындалмайды. Сондықтан да ондай жағдайда алаяқтық болып кетеді. Енді бізде көп тараған мынандай сөз бар ғой. Менің танысым бар, ол танысым танысым бар, ол танысымның танысы ана істі шешетін адамды таниды деген сияқты да. Сондай мәселемен адамдар таныс іздей бастайды, ана мәселені шешудің жолдарын. Қосасыз ба сіз бұған қатысты? Енді бұл шынымен жаңағы арағайындық дейді ғой, жаңағы арада жүрген делдалдар, осыларда жауапқа тартыла ма, егер шында да делдал болып екеудің арасында мәселені шешіп беру үшін тер төксе? Пара бергенде ортасында пара алушы да ортасында қанша 5-6 посредник дейді ғой ол делдалды. 5-6 посредник болса да барлығы жауапкершілікке тартылады. Өзінің жаңағы кінәсіне байланысты. Жаңағы жасаған қылмысына байланысты. Одан кейін мына келесі мәселе, мына автоцон деді ма, қандай енді мәселе басын естімей қалдық қой. Қазір оңай ғой, машинаны тезірек оформлять ету ол өте оңай. Қазір Каспиден де автоцонға бармай ақ та оформлять етуге болады. Үйде отырып үйіңе алып келіп береді ғой. Нөміріңді өзімнің мысалымды айтайыншы, мен өзімнің көлігімді учеттан шешіп басқа көлік алуым керек болды. Ойлаған ғой, өте уақыт көп уақыт алатын шығар деп. Бірақ заң жолмен кәдімгі бәрін жасап 2 сағатқа жетпейтін уақытта хабарлама келіп тұр ғой, сіздің құжатыңыз дайын деп. Енді сондай деңгейге жетсе біздің де енді мынау халыққа қызмет көрсету орталықтары, онда парақорға жүгініп қажет не деген мәселе ғой. Мемлекеттік қызметті барлығын президент айтты ғой, 100% цифрландырсақ ол ортада жүрген делдалдар да болмайды. Кішкене біздің жаңағы құқықтық санамызды өсіруіміз керек, одан кейінгі жаңағы цифрландыруды өсіруіміз керек. Білімімізді өсірсек үйде жатып ақ бүкіл мемлекеттік қызметті алуға болады. Мынау жаңағы миграционный полицияның жұмысы дейді ғой, оның да жұмысын үйде отырып ала беруге болады. Қазір цифрландырылған жаңағы мынау мемлекеттік кіріс департаменті дейді ғой,
налог төлөө керек дейт. Үйдө отуруп эсалык деген не бар? Жанагы сайт бар. Сонун менде үйдө отуруп налогуңду төлөй салганга болот. Сен жеке кәсіпкер болуп, эч кайда бармай актап тынаш. Тиршилигиңди жаса да, кичкене укуктук сабатыңды, информатиканы дейма, калай деп айтам, сен деген кичкене сол электрондук мемлекет кызметти алууду кичкене жетилдирсе. Энди жакшы рахмат. Кечириңиз, сөзүңүз алынды. Тагы бир кабарласканды телекөрүмөн тыңдап алайык. Алло, тыңдап отурмуз. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам. Сизге сурагым. Мисалы, бизде мемлекет тарабынан жумуш аткарылган кезде, бизде мисалы, директорлор мындай сурайт, эми былайча айтканда, пара деп сурайбыз го, окуп бизге бир сыйлык сурайт. Энди сол сыйлыкты мисалы бермейтин болсо, бизди жумушка алмайт. Сонда биз кай жака барабыз, кимге, кимге жолугабыз? Ал биз чын мааниде бир кишиге барып жолугатын болсо, бул дарыл жок да, бул дедир. Kalay delirliyimiz. Bu birinci sıram. Ama ikinci sıram. Tabi bizim ülkeki konulacağımız diyemiz. Aklımız alıstır. Alıstan geldi. Mesela Adil Kader diyemiz. Neyse ben bir ekle kilitler. Biz gerçekten mesela olsun diye olsun diye. Alıstır. Sonra kadar ki verim kilit. Degen teyatı yok bende. Bana uçun. Bu da bir. Niye o şey trip bir vardır bizde. Hem de son aldın kalay alanız. Kimge çoğuhanız. Jaksı rahmet. Kanday. Kutlarınız var. Olsun bir çoğuk düşünürtmek denizde. Рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Сіз бағдарламамызға енді қосылған болуыңыз керек. Бұған дейін қайқа хабарласу керек екені, қандай қадам жасау керек екені айтылды. Сонда тағы бір шегелеп өтсеңіз, екеуіңізге де қойылады сұрақ. Енді құрметті жаңағы көрермен, сұрағыңызға рахмет. Тағы қайталап өтейік. 14-24 кол орталығына хабарлассаңыз, сізге деген барлығын түсіндіріп береміз. Кешіріңіз, хабарласқанда аты жөнін айту міндет пе? Міндет. Мен пәленбай пәленбаймын. Осындай мекемеден хабарласып отырмын. Мынандай мәселе бойынша басшылық жаңағы мына Адил кадрға сыйлық бермесең болмайды деп жатыр. Деп ашық айту керек. Ашық айту керек. Ол ашық айтпасаңыз, мүмкін сіз әдейілеп сол басшыны сол орынға мүмкін сіз таласып атқан шығарсыз. Ол да мүмкін. Сондай мәселелер бар да, біз деген телефонмен мынау кісі хабарласты екен деп бітті мынау Мадияр мырза жаңағы парақор жемқор екен деп бұл кісіні ұстай алмаймыз. Дәлелдер керек. Әр айтылған сөз дәл жаңағы құжаттармен жаңағы фиксация болу керек дейді ғой. Иә, иә. Дәлелдер болу керек. Иә, дәлелдер болу керек. Сол себепті 14-24-ке хабарласыңыз, немесе Алматы қаласында болсаңыз, Жібек жолы 15-ке бізге келіп, біз сізге қалай қандай сыйлық талап етті екен, енді сол бойынша мәселені біз қарастырамыз. Немесе былай консультация дейді ғой, соны алып айтуға болады сіздерге барып. Осындай жағдай болып жатыр, мен ешкімді айыптап жатқан жоқпын, бірақ енді осындай жағдай болған жағдайда мен не істеуім керек деп, иә? Әрине, біз барлығын түсіндіріп береміз. Бізде жаңадан соғылған антикор орталығымыз бар. Сол жақта қарапайым халықты күнделікті қабылданады. Біздің басшылығымыз қабылдайды, оның орынбасарлары бар, біз сияқты қызметкерлер бар. Бүкіл заң талаптарын түсіндіріп береміз. Қайсы сыйлыққа жатады, қайсы параға жатады деп айтамыз дейсің. Немесе ол кісі айтуы мүмкін, мен оған әдейі алып келді деп жаңағы директоры жаңағы сол кісіге жазуы мүмкін, бізге келіп. Одан бұрын келіп бізге жазса, анау сыйлығын апарған адам кінәлі болып қалады. Сол қораға кірейін деп тұр былайша айтқанда, қазақи тілмен айтқанда. Қосарыңыз бар ма қысқаша? Қосарым жоқ, жаңағы алдағы мәселе бойынша біздің электронды үкімет порталы, электронды кілт арқылы қазір көптеген шаруаларында үйден шықпай ақ шешіп аласың. Біз заңгер ретінде де сот кабинеті бар, электронды портал бар, жаңағы е-салық бар, бәрін пайдалану арқылы кез келген мәселені сол отырған жеріңізден шықпай ақ шешу мәселесі кәдімгідей оңтайландырылған. Оны мынау алдында тәлім тобы бағдарламасында соның қалай анықтама қағаздарды қандай жолдарын алуға болады бәрін көрсетіп отыр. Бәрі айтылған дейсіз ғой. Жақсы, бәрі айтылып отыр. Талғардан хабарласқан мынандай сұрақ бар, қысқаша жауап берсеңіз, дәрігер емдегені үшін айлық алады, дұрыс па? Әрине, бәріміз айлық аламыз ғой, сол сияқты. Бірақ біз ауруға жақсы қарасын деп кейде сыйлық ретінде қалтасына бірдеңе салып жібереміз дейді. Біз деп отыр, өзін кінәлап отыр да, бермесе ұят сияқты дейді. Анау немесе бірдеңе дәметіп тұратын сияқты ма, бұл пара бола ма? Болса онда өзімізді пара беруге, оны да пара алуға үйретіп жатырмыз ба? Сауатты жауап күтемін, рахмет деп қойды. Өте жақсы сұрақ. Енді дәрігер жалпы осындай кезде ұялуға бола ма? Ол ұят дейді да, бермесең ұят дейді. Несі еңбек ақысын алып жатыр дәрігер? Енді мынау заң тұрғысынан айтайын сізге, дәрігер ол мемлекеттік қызметкер емес, жаңағы мемлекеттік функцияны атқармайды. Бірақ
жаңағы менен дәрігер ақша талап етіп отыр десе, ол алаяқтық бабымен жауапкершілікке тартылады. Ол мысалы деген өзінің жаңағы қалай бергенін енді біз білмейміз ғой өз дәрігерге. Мүмкін жаңағы операция жасаймын. Иә. Бірақ сен бірінші ақшаңды бер дейді. Кейбір дәрігерлер. Енді ондай кезде өзің үшін, жаңағы денсаулығың үшін деп кетпеу үшін. Иә. Сондай мәжбүрлеп беру мүмкін. Ондай фактілер де бар бізде. Сосын қараңыз, ондай фактілер тіркелетін болса, сол адамдар енді былайша айтқанда екі дүниеде де жаңағы қиын жауапқа тартылып отыр ғой. Өйткені қараңыз, адам пышаққа сүйін деп отыр. Пышаққа сүйердің алдында келіп, егер сен пәленбай ақшаны бермесең дегенде, иә. Енді өте ұят нәрсе ғой біз. Екі дүниеде де абыройдан айырылу мәселесі бізде хадисте де көрсетілген, пара алушы да, пара беруші де ортасындағы делдалда Алланың лағынетіне ұшырайды деген хадис бар. Хабарласып отқан тағы бір телекөрермен бар, бәлкім соңғы болу керек. Тыңдап отырмыз, сұрағыңызды қысқа нұсқа қойсаңыз. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Есім Азамат болып, Қарағанды облысынан хабарластым. Жемқорлық туралы және телекөрермен жемқорлық жайында. Бүгін жемқорлық деген Қазақстанмен бүкіл саланы қамтып кеткен дүние ғой қазіргі таңда. Жемқорлықтың бармаған кірмеген саласы жоқ та. Мен именно жаңа қосып отырмын, жұмысқа тұру жайында айтып отырмын. Иә, сұрағыңызды нақтырақ қойсаңыз, иә, оны айтылды ол мәселе. Сұрағыңызды қойсаңыз. Түсіндім енді. Енді мынандай тема бар ғой бұл жерде. Жұмысқа мысалы үшін сіз айтып отырсыз, біз осындай бірнеше деген жөнінде хабарласу керек десе, оның ар жағында халық болған соң естіп отырмыз ғой, пәлен сөйтіп келді екен, бірнеше түсіп жүр екен деп ше. Мысалы үшін ақша берген болса, мен анау бастық менен ақша сұрады десе, ол адамды мысалы үшін былайша айтқанда галочка қойып қояды. Кейін ол адам ол компанияда өрісе таянып қойды, бірнеше тоқылдап деген сияқты нәрселер ше. Болашақта ол адамның жақсы, рахмет, рахмет. Сұрақ түсінікті. Осы жерде заңды мен тағы қоса кетейін. Мынау сыбайлас жемқорлықты хабарлаған адам заңмен қаншалықты қорғалады деп тұр ғой былайша айтқанда. Хабарлаған адам бір мекемеде болғандықтан кейін білініп қалса, абыройсыздыққа ұшырап, кейін жұмыстан шығып, өз өзіне зиян жасап алады деп отыр ғой. Солай ма дейді? Әлде олай емес пе? Енді ол абыройынан айырылады деген абыройынан айырылады, өзің деген жаңағы ортасынан жаңағы жаман азамат болады деген ол адамның өзіне байланысты. Заң бәріне бірдей. Пара талап етті ма, сол басшы жауап беру керек. Сіз мысалы деген мәжбүрлеп тұр ғой, параны бер деп тұр ол кісі. Мысалы мынандай жеңілдік болады, немесе тағы жұмысқа тұрғызамын. Жұмысқа тұрғызамын, немесе жаңағы премия беремін деп әртүрлі мәселелер бар ғой. Жаңағы мына медиктерге деген көп больницаның басшылары жаңағы ковидқа араласпаса да өзінің таныстарымен жаңағы сөз байласып 1 миллион 2 миллион үстіне деген премия ретінде төлеген. Әртүрлі жағдайлар. Немесе қазір жаңағы вакцина салды деп жалған құжат жасау мәселесі бар, иә, ол алаяқтық па, парақорлық па? Ол енді парақорлыққа жатпайды ол. Алаяққа кетіп қалады, иә. Жақсы, енді вакцина мәселесін қозғайтын болсақ, оған тағы бір ауқымды бірнеше бағдарлама керек. Енді хабарымыздың аяқталуына аз уақыт қалды, сол себептен тағы бір екі сұрақты қамтайын деп отырмын. Жалпы парақорлық жайлы хабарлаған адам 14-24-ке хабарлайды, оны айттыңыз. Қандай сыйақы алуы мүмкін? Әлі де сыйақы алу деген мәселе бар ма? Өте жақсы сұрақ. Көрермендердің назарында болатын сұрақ, жаңа деген 1 миллион теңге деп жатыр. Әртүрлі ақшаның құны айтылып жатыр ғой. Иә, иә. Сол себепті парақорлық туралы бізге деген хабарласып, сол дәлелденсе, 80 мың теңгеден 11 миллион теңгеге дейін алады. Сыйақ алады. Сол дәлелденіп, келе соттың үкімі шығып, анау азамат деген үкімі жазасын тартып атса, 11 миллион теңгеге дейін сыйақ алады. Ол сол кезде бұл жаңағы азамат қарап етті емес, жаңағы жұмыстан спокойно 11 миллион теңгесін алып кете берді. Қазақ енді айтқыш дейді, жаңағы орысша сөздер бар ғой, жаңағы ондай болмайды дейсіз ғой жалпы, ол
керісінше сыйақын алып, сыйақын алады, одан кейін азаматтық ол деген азаматтық борышын орындау. Жақсы. Енді тағы бір қорытынды ретінде қойылатын сұрақ, әлеуметтік желілерде қазір бірдеңе жаза салу, айта салу өте оңай болды ғой. Үйдің түкпір бөлмесінде отырып, анау жемқор екен, мемлекет қызметкерлерінің бәрі жемқор, депутаттардың бәрі ұйықтап отырады, бәрі жейт, ішет деген. Осылай осындай сөздерге қарап кейде қарным ашып отырады. Бұл сөздің ешқандай жауапкершілігі жоқ па сонда? Ол бүкіл барлық жемқор деп қара күйе шағуға болмайды ғой деймін да кейде мен. Осыған бір ауыз пікір болсаңыздаршы. Біздің өмірде болсын, әлеуметтік жерде болсын, әрбір айтқан сөзіміздің ауыртпалығы болады. Жаңағы әлеуметтік желіде айтқан сөздері егер ескеріліп дәлелденіп жатса, әрине міндетті түрде жауаптылыққа тартылады. Сондықтан да мына көрермендерге айтарым, әлеуметтік желіде кез келген жағдайға байланысты өзінің пікірін білдірмес бұрын ойлану керек те, саралау керек өзінің ойын. Жеті рет өлшеп бір рет кес дейді ғой жаңа қазір. Міндетті түрде, өйткені ол екі өмірде де бізге абырой бермейтін ақиқат, бірақ өзінің айтар жаңағы білдірер ойына, айтар сөзіне саралап бір тоқтағаны дұрыс. Әрине ол әртүрлі жағдайдың бәрін жаза беруге болады әлеуметтік жағдай, жаңағы желіге. Бірақ ол үшін заң талаптарына сәйкес, жаңа ағамыз айтып кетті ғой, сұрағы болады. Одан кейін ол жауап береді. Азаматтық кодекспен немесе қылмыстық кодекспен. Ол біреуді мысал деген тікелей маған жала жауып жатса, мен деген ол мысалы мен қылмыс жасады деп тағы бірден кейін әртүрлі енді қауесет сөздер көп қой. Жеп қойды, ішіп қойды деп. Жеп қойды, ішіп қойды, анан істеп. Мен деген мысалы РОВД-ға барып заявление жазыламын. Осы кісіге деген маған жала жауап жатыр деп қылмыстық іс қозғасын деп. Яғни әлеуметтік желіде әлі де осындай фактілердің азаймай отқандығы бізде мына жәбірленуші тарап қоя берші соны деп қоя салатын сияқты. Жаңа өзіңіз айтқандай, егер де оның жаңағы заң түрде мен жазып сен қайдан алдың бұл нәрсені? Сен неге барлығына бірдей қара күйе жағасың? Ол жерде кімге айтқанына қатысты оны да ойлану керек. Жоқ, барлығы деп не қылады ғой, жазады ғой сосын. Егер ол танымал адамға қатысты болса, олар бейжай қарамайды. Себебі оның қоғамдағы орны, жаңағы беделі ол үшін маңызды. Егер ол жаңағы жала жауып жатқан кезде үндемей қалса, ол сол пікірмен келіскен, соны өзіне мойындады деген сияқты пікір қалыптасып қалады да халықта. Мемлекеттік қызметкер болса, ол да өз беделін қорғау үшін тікелей сотқа береді, өзінің деген заң талаптарында сақталады. Жақсы. Рахмет сіздерге. Енді бұл тақырыпты тағы да бір-екі сағат қаузауға болатын сияқты, бірақ уақытымыз өте шектеулі. Алтын уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңізге рахмет. Істеріңізге сәттілік тілейміз. Елімізде жемқорлық азая берсін. 2030 жылы Қазақстан өркениетті елдердің қатарына қосылсын деген тілектеміз. Құрметті телекөрермен, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Алматы қаласы бойынша департаментінің аса маңызды істер жөніндегі аға офицері Ернар Тоқтабайұлы және заңгер Мадияр Аймырзаұлы. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамызда айтылғанындай, пара беруші де, алушы да, ортасында жүрген делдалдар да егер кінәсі дәлелденсе, заң бойынша жауапқа тартылады екен. Сол себептен сан соғып қалмау үшін, өкініп қалмау үшін бүгіннен бастап пара берудің, пара алудың алдын ала жүрейік. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.